Құтты болсын женіс күні ағайын, көптен күткен ұлы күнде жар салайын. Ата-бабам қан берісіп шайқасқан, ата-бабам намыс бермей айқасқан. Женіс күні қарсы алайық бәріміз, женіс күні тойлайық жас кәріміз. Осындай бір бейбіт өмір сыйлаған, ардагерлер ағаларға мұналғыз. Это праздник, сединою на висках, это радость. Женіс, ол сөздің астарында қанша матер, қанша жаны қаны бар десеңізші. Мүмкін сол зұлмат соғыста женіс таппағанда, біз женіс деген сөзді білмеуші едік, кім білсін. 1941-1945 жыл аралықтарында болған соғыста 600 мың қазақстандық қаза тауып, тек 500-ге жуық адам елге оралып, батыр атанған болатын. Батырларымыздың әр қайсысы ел есінде. Мартеновских печей не смыкала наша родина. Қасиетті де ұлы мереке қарсаңында сіздерді жеңіс күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Осыдан 78 жыл бұрын адамзат тарихында ең ауыр және қанды соғыстың соңғы оқтары атылды. Содан бері 1945 жылдың 9-шы мамыры жұртшылық жадында біздің халқымыздың ерлік үлгісі мұқалмас қажырлығы мен мазмұнының символы болып келеді. Со слезами на глазах. День победы. Бүгінгі мерекенің еліміздің өмірінде алатын орны өзгеше. Осыдан 78 жыл бұрын бүкіл әлемге қайғы мен қуаныш жасын қоса жұтқызған ерекше күн еді бұл. Сіздердің біздің отанымыздың бостандығы мен тәуелсіздігі үшін шайқастардағы теңдессіз ерліктеріңіз бен табандылықтарыңыз ғасырлар бойы жасай береді. Өйткені сіздер кейінгі ұрпақтың жарқын болашағын қорғап қалу арқылы өздеріңіздің азаматтық пен патриоттық парыздарыңызды абыроймен орындап шықтыңыздар. Прошагали пол земли, этот день мы приближали как могли, этот день победы, порохом права, это праздник, с сединою на висках, это со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы, это день победы.